Есікті бүтін адамға ашпаңдар. Түсіндік. Сау болыңыздар. Мен батырмын. Анам жаңа ғана не айтып кетті? Терез алдына шықпаңдар, құлап кетулерің мүмкін деп ескертті ғой. Түсінікті. Азамат, мен тәтті пирог пісіре алам. Пирог? Иә, анашымның пирог жасап жатқанын көргенмін. Оп-оңа екен. Электр құрылғыларды, пешті қоспаңдар, екеуінен де өрт шығуы мүмкін. Әсел, анашым үтікті де қоспаңдар деген, есімде ғой? Иә, есімде. Ол да электрлі құрылғы ғой. Әсел, кел ендеше, дойбы ойнайық. Ойнайық. Әкешім, анашым. Бұл кім? Мен курьермін, сендерге хата келдім. Есікті аш, балақай. Тоқта, есікті танымайтын адамдарға ашуға болмайды. Аш есікті, балақай. Жоқ, ашпаймын. Мен сендерге дәмді пицца алып келдім. Аша ғой. Ашпаймыз. Біз пиццаға тапсырыс берген жоқпыз. Аш деймін. Аш есікті. Бұндай жағдайда полицияға хабарлас. Сендер өте дұрыс дедіңдер. Жарайсыңдар, балапандарым.